Сәлеметсің бе, 2-ші сынып оқушысы? Бүгінгі 37-ші сабағымыздың қазақ тілі сабағын бастайық. Мектеп бұл менің мұғалімдерім, мен сыныптастарым. Мәтін дегеніміз не? Бүгінгі сабақта сен мәтін мазмұны жайына өзара байланысты екі не одан да көп сөйлемнен құралатынын мәтін құрамындағы сөйлем ортақ тақырып пен бірігетінін білетін боласың. Олай болса, балалар, бірінші тапсырмаға кеттік. Бірінші тапсырмада біз оқимыз. Ұстазым Інжу апай, алғашқы менің. Мынау сынып бөлмесі. Айжан кітап оқығанды ұнатады. Сынып бөлмесінің ауасы таза. Оның терезелері үлкен, әдемі парталар 3 қатарға тізіліп қойылған. Мұғалім үстелі мен орындығы бөлменің оң жағында тұр. Салыстыр. Қай қатарда сөздер берілген? Қандай сөйлемдер мазмұндық жағында байланыспаған? Қай сөйлемдердің орнын ауыстырып айтуға болмайды? Неліктен? Мәтінді көшіріп жаз. Балалар, мына жерде біз мәтінді дұрыс қылып көшіріп жазамыз. Жаңа оқыған мәтінімізді енді көшірейік. Көшіріп болсаңдар, тексеріңдер. Дәл осылай шықса жарайсыңдар. Есіне сақта, соңғы бөлікте мәтін берілген. Мәтін құрамындағы сөйлемдер мазмұны жағынан өзара байланысқан. Екінші тапсырмаға қараймыз. Бірінші сөйлем. Сыныпта қанша оқушы бар? Оның нешеуі ұл бала, нешеуі қыз бала? Сыныптастарының бір-бірімен татуы ма? Екінші тапсырмаға маған үй жұмысы. Сендерге үй жұмысы. Комментарияға жазып жіберсеңдер болады. Жазған жауабының мәтін болып шықты ма? Мәтіннің не туралы? Мәтін мазмұнына сәйкес келетін тақырып таңда. Біздің сынып тату сынып. Мына жерде таңдаймыз. Қай? Мына жерде балалар қай тақырыптанда? Біздің сынып па, әлде тату сынып па? Осыны комментарияға жазып жіберіңдер. Міндетті түрде сендердің жауаптарыңды күтетін боламын. Енді 3-ші тапсырмаға қараймыз. Үшінші тапсырмада мәтін тақырыбына сәйкес келетін бөлікті тауып
мәтінді түсініп, оқуды жүзеге астыр. Мына жерде балалар біз оқимыз. Сабақ сөзі нені білдіреді? Сынып оқушылары сабақтан қалмады. Олар білім құмар балалар. Сабақ сөзі араб тілінен енген. Ол таңертең келу дегенді білдіреді. Сабақ көбіне таңертең басталатыны сондықтан. Сөз сырына саяхат кітабынан. Балалар, енді төртінші сіздер оқыңыздар. Оқып беріледі. Оқып болсақ балалар, төртінші тапсырма. Алдымен, сонан кейін, ең соңында сөздерін пайдаланып, суреттер бойынша мен кезекшімін тақырыбына мәтін құрап жаз. Бұл жерде суретте бізге сабақ аяқталған соң сабақ соңындағы сурет. Мен бағана жазып қойғам. Төртінші жаттығу деп жазамыз. Мен кезекшімін. Кезекшілікте ең алдымен терезені ашып желдетеміз. Одан кейін орындықтарды көтеріп, шашылған қоқыстарды жинаймыз. Тақтаны сүртеміз. Ереже. Мәтін мазмұны жағынан өзара байланысты екі не одан да көп сөйлемнен құралады. Мәтін құрамындағы сөйлемдер ортақ тақырыппен бірігеді. Балалар, енді 5-ші тапсырмаға топтық жұмыс жасаймыз. Бұл жерде мұғалім саған түрлі түсті қағаздан гүл жасап келуді тапсырды. Сен гүл жасау үшін алдымен, сонан кейін ең соңында не істейсің? Гүлді қалай жасайсың тақырыбына мәтін құрастыр. Маған гүл жасауды тапсырды. Алдымен түрлі түсті қағаздарды таңдадым. Сонан соң сіздер тағы да үй жұмысы. Мұғалім осы 5-ші жаттығуды комментарияға жазсаңыз болады. Немесе чатқа түсіріп жіберсеңіздер. Енді қазір сіздер өздеріңізді бағалайсыздар. Сабақты жақсы түсініп, сұрақтарыңыз жоқ болса, мынандай смайлик. Сабақты кішкене түсініп, сұрақтарыңыз бар болса, мынандай смайлик. Ал егер сабақты мүлдем түсінбесеңіздер, мынандай смайлик. Көрішкенше күн жақсы болсын.